Бір топ мәжіліс депутаты Атырау облысының Исатай ауданына барды. Олар аудан орталығында бой көтерген спорт кешенінің құрылысымен танысты. Өркен орта мектебінің ұжымымен кездесіп, ұстаздардың көкейлерінде жүрген сұрақтарға жауап берді. Халық қалаулылары елбасының бес бастамасын жан-жақты баяндап, егжей-тегжейлі түсіндірді. Сондай-ақ депутаттар мектеп ауласына көшет отырғызып, игілікті іске үлестерін қосты. Барлық жасалып жатырған істердің барлығына біз үлкен оң көзқараспен, түсінікпен қарап отырмыз. Жалпы облыста басқа аймақтардағыдай секілді елбасының басшылығы мен үкіметтің қолдауымен жасалып жатырған іс-шаралардың барлығы көңілге қонарлықтай.